Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. 2 жыл бұрын 8 жылға сотталған экс-премьердің жазасы жеңілдетілді. Серік Ахметов 2,5 аптадан кейін бостандыққа шығуы мүмкін. Қаламызда кейуана қоқыс жәшігін паналап жүр. Қаңғыбас әйел қалдықтарды қопарып, шашып жұрттың мазасын қашыруда. Балуандар күресі бауырсақ шоу қымыз фестивалі мен қоянды жәрменкесі. Астана қаласында халықаралық Экспо 2017 көрме саясында Қарағанды облысы күндерінің салтанатта ашылуы болып өтті. Осы жайында толығырақ сәлден кейін мен Алмас Мұсабеков айтып беремін. Он жылға сотталып, кейін жазасы 8 жылға дейін қысқарған экс-премьер Серік Ахметов бостандыққа шығатын болды. Серік Ахметов түрмеден 42-тің 21 күні шығуы мүмкін. Бұл ақпаратты ресми органдар растады. Экс-премьерге қатысты сот жазасын өтеп жатқан түзеу мекемесінде жабық түрде өтті. Бұрынғы шенеунік қалған 4 жыл 26 күнін шартты түрде өтейтін болады. Оған пробациялық бақылау тағайындалды. Яғни экс-премьерге тұрғылықты жерінен көшуге, көңіл көтеру орындарында жүруіне тыйым салынды. Еске салсақ, Серік Ахметов мемлекет ақшасын талан-таражға салған үшін 20 лауазымды тұлғамен бірге 10 жылға сотталған болатын. Кейін жазасы апелляциялық арыздың арқасында 8 жылға дейін қысқарған еді. Оның үстіне Серік Ахметов елбасының рақымына ілігіп, жазасының 4-тен 1 бөлігі шегерілді. Сондай үкіметке 2 миллиард 200 миллион теңге көлемінде шығынды да қайтарды. Атышулы істің басты фигурантына қатысты сот үкімі 42-тің 21 күні күшіне енуі тиіс. Қаламызда кейуана қоқыс жәшігін паналап жүр. Мұстафин көшесіндегі аулалардың бірінде түнеп жүрген қария жергілікті тұрғындардың берекесін алуда. Қаңғыбас әйел қалдықтарды қопарып, шашып, одан қалды сырттан қоқыс таситын көрінеді. Балаларын аулада ойнатудан қалған ата-аналар арнамызға хабарласып, көмек сұрады. Бабушка, что здесь делаете? Сортирую, что? Что ты меня подкатил? А где вы живете? Вот так вот. Че вот так вот? Ничего. А где живете? Вы где живете, бабушка? Тебе какая разница? Мне интересно, где вы живете. Интересно. Қоқысты қопарып, төңіректі қолансиске бөлеген мұна елдің Мұстафин көшесіндегі екінші үйдің ауласына келгеніне бір аптадан асыпты. Шақырылмаған қонақ мұндағы халықты уайымына айналды. Бей-берекет қалдықтарды шашқаннан бөлек қоқыс тастайтын жерге түнеуді әдетке айналдырған. Тұрғындар бірнеше мәрте қуып жібергендерімен әзірге нәтиже болмай отыр дейді. Учаскелік инспектор болса бірнеше сағатқа ғана ұстап қайта жібереді. Ал күштеп 16 орталығына немесе ауруханаға апаруға ешкімнің құқығы жоқ деп шағым. Жедел жәрдем келді. Бір бума қағаздарын ұсынып, папа бізбен ауруханаға барасыз ба деп еді, ол жоқ деп жауап қайтарды. Онда қолыңызды қойыңыз деді, сөйтті де бұрылып кетіп қалды. Себебі күні тағы 2 жедел жәрдем мен 2 полиция қызметкерлері келді. Бірақ еш шара қолданылмады. Бұрынғысынша осы жерде өмір сүруде. Редакциямызға хабарласқан Оксана жауапты мекемелер араласып, бір шара қолданар деген үмітте. Себебі қандай адам болмасын, далада қаңғы белдің берекесін алуына болмайды, дейді тұрғын. Жергілікті халық кішкентай балалары қаңғыбас әйелден үркіп, аулада ойнатудан да қорқады деп ашынады. Өз кезегінде біз әлеуметтік бейімдеу орталығына хабарласып, мән-жайды түсіндірген едік. Олар көп ұзамай мобильді топ жіберді. Алайда қоқысты паналаған әйел 16 орталығының қызметкерлерімен еріп баруға тағы қарсы. Нет, вам лечиться надо, больницу надо. Поехали. Не поеду, я сказала. Отстаньте от меня. Қаламыздағы қаңғыбастарға арналған орталық Майқұдықта архитектурная көшесінде орналасқан. Мекеме бір уақытта 50 адамды ғана қабылдай алады. Мұнда полициямен және өз беттерінше де келетіндер бар. Орталық басшысы барлық қаңғыбастарды мұнда ұстап отыру мүмкін емес дейді. Себебі баспанасы жүргендерді қинап, қамап ұстауға біздің құқығымыз жоқ, дейді директор. Бізге өтініш кеше сағат 11-де 15-те түсті. Сағат 12-нің кезінде біз ол кісілерге бардық. Бізде әдемі мобильный группа деген бар. Сол мобильный группа барып, оларда өзі специалистер бар, дәргер бар, оның құрамында соцработник бар. Соның барлығына ол кісі отказ берді. Осылайша бейінде орталығына барудан бас тартқан әйел сол беті қоқыс аланын паналап жүр. Ал тұрғындар енді кімнен барып көмек сұрайтындарын білмейді ал. Сол себепті де жауапты немесе қызырлы мекеме мамандарын іске араласып, мәселелерін шешіп беруді сұрайды.
Айжырқын Сейсен, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласындағы микронесие ұйымына қарашылық шабуыл жасаған күдікті 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Аталмыш іске қатысты тергеу амалдары жүріп жатқандығын Теміртау қалалық сотының баспасөз бөлімінде мәлімдеді. Еске сала кетсек, 27 тамыз күні Теміртау қаласында танымал микронесие компаниясының бөліміне қарақшылық шабуыл жасалған болатын. Бұл оқиға ғимарат ішінде орнатылған бейне жазбаға түсіп қалды. Кадрдан терезені сындырып, үйім қызметкерін пышақпен қорқытқан тонаушы 174 000 теңге ақшаны алып ізін суытқанын көруге болады. Артынша бейне жазба ғаламтор желісінде тарап жұртшылықты да бей жай қалдырмады. Жедел іздестіру шарасы кезінде күдікті ізін суытпай тәртіп сақшыларының қолына түсті. Бүгінгі таңда бұл іске қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Күдікті деп танылған 30 жастағы азамат тергеу изоляторында қамауда. Теміртау қаласының 30 жастағы тұрғыны Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 192 бабы 2 бөліміне сәйкес қарақшылық шабуыл жасады деп айыпталуда. Тұтқындалған азамат қылмыстық кодекске сәйкес қылмыс жасағаны үшін күдікті деп танылды. Сот күдіктіге қатысты 2 ай мерзім қамауда ұстау түрінде бұлтартпау шарасын қолданды. Елордасы Астана қаласында Қарағанды облысының күндері өтуде. Халықаралық Экспо 2017 көрмесі аясында ұйымдастырылған аймақтар апталығының соңғы нүктесін қарағандылықтар қоймақ. Арқалық өнерпаздар мен қол өнер шеберлері, балуандар мен ақындар бас қаланың тұрғындары мен қонақтарына өнер көрсетіп көпшілікке қуаныш сыйлауда. Жеті күндіктің ашылу салтанатына облыс әкімі Ерлан Қошанов пен Қазақстан Республикасының мәдениет министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы бастаған бір топ мемлекеттік қызметкерлер мен зиялы қауым өкілдері де қатысты. Қазанат ипподромындағы этноауыл кешені арқа жерінің өнерпаздарының келуімен аз уақытқа болса да қоянды жәрмеңкесіне айналып кетті. Ән мен күй балуандардың белдесуі мен асық ату, қымыз фестивалі мен бауырсақ шоу, осының бәрі Астана тұрғындары мен қонақтарына орталық Қазақстанның тарихы, бүгіні мен болашағын таныстырып тұрғандай. Этноауылдағы мереке әсіресе шетелдік азаматтардың ерекше қызығушылығын оятқанға ұқсайды. Елордаға облысымыз нәр ауданынан ауқымды делегация келген. Барлығы дерлік талғампаз астаналықтарды таңғалдыру үшін барын салуда. Мәселен, Абай ауданы бір ғана бауырсақтың 33 түрін пісіріп әкеліпті. Келушілер құралаған қайтпас үшін 160 килоннан нан өнімдерін дайындаған. Ал 1400 бауырсақтан жасалған мына пирамида елдің ерекше қызығушылығын тудырып, естелік суретке түсуге сұранғандар көп болды. Бұл пирамиданы қоршау үшін, әрлеу үшін 1400 бауырсақ кетті. Әр қайсы тағамды қаптамаға оратылған. Чак-чак пен орама дейді ғой, оған 10-15 килограмм онымен 40 жұмыртқа кетті. Мына 1400 бауырсаққа 60 килограмм ұн кетті деп айтуға болады. Облыс әкімі Ерлан Қошанов бастаған құрметті қонақтардың қатарында мәдениет министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы, Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров пен Бекболат Тілеухан, Мұхтар Алтынбаев, Серік Сәпиев сынды елімізге танымал қарағандылықтар болды. Жәрмеңкені аралаған азаматтар жанарқаның қымызы мен арқаның бауырсағынан дәм ауыз тиіп, балалармен бірге асық атып көрді. Ал облысымыздың театр майталмандарынан құралған шығармашылық ұжым көпшілікке қоянды жәрмеңкесінен сыр шертетін қойылым қойды. Міне керемет сауда бар, қараңыздар. Өте арзан, қазақшай, жарты ғой. Келіңіз ағасы, міне. Кешегі қоянды жәрмеңкесінің бүгінгі жалғасы Экспо көрмесі десе де болады. Сауда саттық, мәдени байланыс пен ойын сауық. Облыс әкімі Ерлан Қошанов 3 айдың ішінде халықаралық көрмені 200 мың қарағандылық тамашалап үлгергендігін айтты. Және көппен бірге көрген ұлы тойдың сәтті өткендігін де тілге тиек етті. Қоянды жәрмеңкесі кезіндегі 19-шы ғасырдағы тарих болса, бүгінгі күннің 21-ші ғасырдың ақиқаты ол осы бүгінгі Экспо. Еліміздің ерен жеңісі, елбасымыздың асари тарихи, әрі тарихи шешімі бастамасы осы Экспо бүкіл әлемді аузына қаратып отыр. Сондықтан біз бұл халықаралық көрменен мақтанамыз, және де елбасының бастамасын әрқашан сол елбасымыздың еңбек жолын бастаған Қарағанды өңірі бірінші қолдап отырады.
Этноауылдағы мереке Қыдырәлі Болманов пен Қарақат Әбілдина. Ұлытау тобысында отандық эстрада жұлдыздарымен арқалық өнерпаздардың қатысуымен өткен концерттік бағдарлама қаласты. Соңғы түйені жүгі ауыр дейді қазақ айтады. Осыншама күндердің бәрін соңын осы Қарағанды облысы нүктесін қойған кезде, шынында да соған лайықты түрде нүктесін қоятындай, бір жақсы дайындықпен келгеніне бәріміз көріп отырмыз. Рахмет. Астана қаласында Қарағанды облысының күндері 9 қыркүйекке дейін жалғасады. Осы аралықта елордада бірқатар мәдени спорттық шаралар легі ұйымдастырылады. Бұдан бөлек аймақ басшыларының қатысуымен ірі экономикалық, іскерлік басқосулар мен келіссөздерде жүргізіледі деп күтілуде. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында инвесторларға қызықты болатын 69 жоба дайын. Құжат рәсімделіп, қаржы құйылса жүзеге асыруға толық жағдай жасалған. Экспо 2017 халықаралық көрмесіндегі Қазақ инвест алаңында аймағымыздың басшылары арқа жерінің инвестициялық әлеуеті таныстырылды. Іскерлік кездесуге шетелдің, елшіліктердің, өндірістік кәсіпорындардың өкілдері және инвесторлар қатысты. Аймағымызға инвестиция салудың артықшылықтарын облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров таныстырып өтті. Қарағанды облысы еліміздің орталығы, елордаға жақын және тасымал мен логистика бойынша мәселелер жоқ. Кәсіптің өркендеуін тежейтін кедергілер жоқ. Жобаны сәтті жүзеге асыру үшін аймақ әкімшілігі барынша қолдау көрсетеді, деді әкім орынбасары. Кәсіпкерлер мен инвесторлардың қарқын алуына үлкен мүмкіндік беретін Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында 270 бос участок қолданысқа берілуге дайын тұр. Іскерлік кездесуге келгендер үшін 70-ке жуық инвестициялық жоба іріктелініп алынған. Ол металлургия, химия және фармацевтика, машина құрастыру, агроөнеркәсіп кешені және тағы да басқаларын қамтиды. Жер телімін беру, техникалық қызметтерді қосу секілді мәселелер шешуді жергілікті әкімшілік толық өзіне алады. Біз жобаны нөлден бастап, жұмысын бастағанға дейін сүйемелдеу жасаймыз. Одан әрі кәсіпорынның қарқын алуына қолдау көрсетеміз. Қарағанды облысының 1,400,000 тұрғыны бар. Бұдан бөлек алыс жақын аймақтардың нарығына шығуға да барлық жағдай жасалған. Кездесуге қатысушылардың қатарында Қазақстандағы Беларусь Республикасының төтенше және өкілетті елшісі де болды. Анатолий Ничкасов қос мемлекет арасындағы тауар айналымының үлкен үлесі Қарағанды облысына тиесілі екендігін айтты. Себебі арқа жерінде беларустармен бірлескен бірнеше жоба сәтті жұмыс жасап жатыр. Солардың бірі 2013 жылы іске қосылған Қазбелаз мекемесі. Аталмыш өндіріс орны төзімділігі жоғары карьер техникасын құрастырумен айналысып келеді. Қарағанды қаласында 42 айында қос мемлекеттің үкімет аралық кеңес өтет деп жоспарланып отыр. Отырысқа премьер-министрлердің бірінші орынбасарлары қатысып, Қазақстан мен Беларусия серіктестігінің жол картасы аясында атқарылған жұмыстардың қорытындысы жасалады. Және бірге жүзеге асыруға болатын жаңа жобалар мен бағыттар қарастырылады. Біз ауыл шаруашылық техникасы мен технологиясы бағытында серіктестік орнатуға дайынбыз. Бұдан бөлек Қарағанды облысының туризм кластері де бізді қызықтырады. Кедендік одақ бойынша әріптестерімізбен қатар Қарағанды облысында қытайлық компаниялармен де бірлескен бірқатар жобалар бар. Олардың қатарында шоғырсындар жасап шығаратын мекеме мен химиялық фармацевтика бағытындағы жобаларды айтуға болады. Бұдан бөлек Аспанасты елінің инвесторларымен бірлесе 2019 жылы геологиялық жарылғыш заттар дайындайтын зауыт іске қосылады деп жоспарланып отыр. Айта кетейік, геологиялық мақсаттағы жарылғыш өнімдердің 400,000 тоннасын еліміз жыл сайын шетелдерден сатып алады. Жиын соңында облыс басшылығы инвесторлармен сұрақ-жауап алмасып, қызығушылық танытқандарды жекелей екі жақты келіссөздер кабинетінде қабылдады. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 42-тің 5-і күні ауыл шаруашылық кәсіпорындары егін ору жұмыстарын толығымен бастады. Жоспар бойынша дәнді дақылдарды жинау науқанын 20-25 күнде аяқтауға жет. Биыл дәнді дақылдардың орташа түсімі 1 гектардан 8 центнерге дейін жетеді деп болжануда. Бұл мәліметтерді ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары облыс әкімдігіндегі аппарат жиынында баяндады. Облыс бойынша 780 мың гектар дәнді дақылдар және бұршақ дәндерін, 8 мың гектардан астам картоп және 1,5 мың гектар көкөніс жиналуы тиіс. Оған қоса жемшөп әзірлеу жұмыстары жасалу керек. Жаз айында жауған бұршақтың салдарынан 8,7 мың гектар аумақтағы егін жарамсыз болып қалды. 42-тің 4-іне дейін 180 мың гектардан астам егін жиналды. Орташа өнімділік гектарына 7,7 центнерден келеді. Егістік алқаптарына 2000-нан астам бидай ору комбайны мен 528 аудармалы дестелегіш шығады.
Егінді жалпы жинау нәтижесі 8 центнерден гектарына орташа өнімділікте 630 мың тоннаны құрайды деп күтілуде. Бидай 506 мың тонна көлемінде жиналды деп жоспарланып отыр. Жаздың құрға күндеріне қарамастан бұл көрсеткіш соңғы жылдардың орташа деңгейін құрайды. Фермерлерде жанар жағармай жеткілікті аймағымызда 140 мың тонна дән сақтау қоймасы бар, 4 нысан жұмыс істейді. Облысымыздың шаруашылықтарында жалпы көлемі 517 мың тоннаны құрайтын 523 астық сақтау қоймалары бар. Ауыл шаруашылық министрлігімен 2017 жылғы бидайдың сатып алу құны бекітілген. Синоптиктердің болжамы бойынша 42-тің 2-ші және 3-ші 10 күндігінде жаңбыр жауады. 42-тің 7-8 күндері күн жылы, 9-10 күндері солтүстіктегі аудандарда қысқа мерзімді жауын күтілуде. Түнде 5-10 градус жылы, күндіз 10-15 градус. Осы аптаның соңында күннің салқындауы байқалады. Екінші 10 күндікте 12-17 градус жылы, күндіз 26-31 градус болады деп болжануда. Үшінші 10 күндіктің басында түнде 1-6 градусқа дейін болады, күндіз 9-дан 14-19 градус аралығында. Үшінші 10 күндікте кей аймақтарда түнде -5 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Облыс әкімінің айтуынша егін жинау науқаны баяу жүріп жатыр. Алдағы уақытта күнделік жұмыстар бақыланып отырады. Ерлан Қошанов ауыл шаруашылық басқармасы мен аудан әкімдеріне егін ору жұмыстарын сапалы атқаруға және малдың азық жемдерінің қорын қамтамасыз ету үшін шаралар қолдануды тапсырды. Жаңабек Нарып, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды, телеарнасы. Қаламызда облыс ақындар арасында дүниеге келер әлі талай қасым атты жыр мүшайрасы өтті. Байқауға 18-40 жас аралығындағы барлығы 27 үміткер қатысып, оның ішінде төртеуі өз шығармаларын орыс тілінде ұсынған. Сайысқа қатысушылар Қасым Аманжоловқа алаш қозғалысының 100 жылдығына арналған және еркін тақырыпта поэзиялық туындыларын оқыды. Дүниеге келер әлі талай қасым жыр мүшайрасының жеңімпаздарын Қасым Аманжолов ескерткішінің алаңында марапаттады. Дәстүрге айналған байқауды Қарағанды облысының тілдерді дамыту жөніндегі басқармасы ұйымдастырған. Келесі жылдардан бастап елбасы жариялаған рухани жаңғыру бағдарламасының аясында республикалық, халықаралық деңгейлерге дейін жеткіземіз бе деген ойдамыз, солай жоспарлаудамыз. Әрине, мұндай байқаулар біздің облысымыздағы, өңіріміздегі жас таланттарды айқындау, олардың шығармашылығына демеу көрсету мақсатында өткізіліп жатыр. Мүшәйраның мақсаты Қасым Аманжолов мұрасын насихаттай отырып, облыс аумағында поэзияның дамуына ықпал ету және жас ақындардың шығармашылығына қолдау көрсету. Байқаудың бас жүлдесіне қарағандылық Жәнібек Алиман ие болды. Жәнібек берілген тапсырма бойынша Қасым Аманжолов пен алаш қозғалысының 100 жылдығына арналған және еркін тақырыпта өлең жазған. Ақын бүгінгі байқаудың қорытындысына алаш қозғалысына арнап жазған поэзиялық туындысын алып келген. Бұл Қасым атындағы мүшәйраға қатысып, одан жүлде алып алдыңғы топтан көріну, қолына қалам ұстаған әрбір ақынның, әрбір өлең сүйер, өлеңге талабы бар талапкер жастың борышы парызындай. Ақынның негізгі бас жүлдесі жазуының столында тап-таза жүрегімен жазған өлеңінде, одан кейін әрі қарай өлең шешеді. Жазған өлеңі ол әрі қарай өмір сүруге, ұрпақтың игілігіне жарап жатса, сол ақынның бас жүлдесі сол деп ойлаймын. Әділқазылар алқасы лайық деп тапқан байқау жеңімпаздары мен жыр мүшәйрасының жүлдегерлері дипломдармен және қаржылай сыйлықтармен марапатталды. Бірінші орынға Рауан Қабидолдин, екінші орынға Жәлел Шалқар мен Нина Крамер ие болды. Ал үшінші орында үш ақын иеленді, олар Абай Ораз, Ақан Құмай, Бек Ықыласов. Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.